Ал Талдықорғанда қазақ бейнелеу өнердің негізін қалаушы Әбілхан Қастеевтің ескерткіші ашылды. Қола мүсін қылғалам шебердің 120 жылдығына орай орнатылды. Мерейтойға орай тұғыры биік тау тұлға тақырыбында конференция өтіп, композициялық көрме ұсынылды. Төрт метрлік тұғырлы мүсін көркем сурет галереясының алдына орнатылды. Қылғалам шеберінің жұмыс барысындағы бейнесін Ринат Абенов пен Ербол Зиябеков мүсіндеген. Идея авторы Мырзатай Жолдасбеков. Еңселі ескерткіш демеушілердің қаражатына жасалды. Әкем түрліп кегенде боп тұр ғой енді әкеміз. Сонда керемет салған мүсіншілерге көп-көп рахмет. Түрі де айнымайды әкемізден, отырсын да айнымайды әкемізден. Мен ризамын. Халыққа көп-көп рахмет. Әбілхан Қастеевтің 4000-нан астам картинасы бар. Сан түрлі тақырыпты қамтыған көркем туындыларда халқымыздың тарихы, салт-дәстүрі, бітім болмысы көрініс тапқан. Туған жердің табиғаты да асқан шеберлікпен, әрі дәлдікпен салынды. Қазақ бейнелеу өнерінің қайнар бастауында тұрған тұлғаның еңбегі өз заманында жоғары бағаланған. Ахмет Байтұрсыновтың сөзі бар. Ұлттық ерекшелігі жоқ өнер өнер емес. Бұл ана Құлыдовтың салған суреттерін Қастеевке, Қожықовқа көрсетіп алып барып шығару керек дейді. Ұлтымыздың ұлы ұстазы деген Ахмет Байтұрсыновтың анандай сөзіне бағасына ие болу деген сөз сол кезде біздің ағамыздың даңғыл сара жолы басталғанын көрсетеді. Ұлы суретші Біржан Сал, Шоқан Уәлиханов, Абай Құнанбайұлы, Жамбыл Жабаев сынды ұлт перзенттерінің портретін салды. Әсіресе ел азаттығы үшін күрескен Амангелді Иманов пен Кенесары ханды бейнелеу арқылы халқына қызмет етудің озық үлгісін көрсеткен. Өзіме ерекше қабылдайтын еңбегі Кенесары батыр деген 1935 жылы жазған жұмысы. Себебі ол кезде мына Кеңес одағының коммунистік партияның қылышын қанын тамып тұрған кезеңде ол кісінің бұндай шығарма жазуы ерекше ерлік, азаматтық деп ойлаймын. Мерейтойға орай Әбілхан Қастеев жайлы жазылған «Өмір мектебі» кітабы басылды. Ұлы суретшінің есімі берілген Жаркенттегі көркем сурет галереясы күрделі жөндеуден өткізілді. Алдағы күндері өнер қайраткерінің кіндік қаны тамған шежінде күз бейнесі тақырыбында кәсіби суретшілердің пленэрі ұйымдастырылады. Шыңғыс Қалиден, Олжас Байбосынов, 24 KZ, Жетісу облысынан.